Мылтықтан бөлек тапаншасы да болған. Алматылық дәрігер Юрий Шумковтың ісінде жаңа дерек ашылды. Сотта жауап берген басқа такси жүргізушісі күдіктінің жолда тоқтатып оған 40 мың теңге беріп, қылмыс болған көлік тұрағында бір күн бұрын қонып қалғанын жеткізді. Дархан Кыштаевтың айтуынша, күдікті досымның көлігін күзетемін деп түнеген. Ертеңіне такси жүргізушісі темір тұлпарын алуға келгенде іште ешкім болмаған. Тек кешке қарай артқы салонда жатқан оқтар мен тапаншаны көріп бірден полиция шақыртқан. Ал Шумковты ұстатқан аңшы қаруын күдіктінің рұқсатсыз алып кеткені анықталды. Ол туралы қарудың иесі Леонид Дубук судьяға мәлімдеді. О баста малымды қасқырдан қорғауым керек деп сұраған. 350 мың теңгесін де берген. Тіпті болмағасын қатты ауырамын, емші басыма жастанып жат деген сылтауын айтқан. Алайда Леонид Дубук қаруын беруден бас тартқанда рұқсатсыз алып кетіпті. Еске салайық, биыл сәуір айының басында Алматыда емделуші өз дәрігерін аңшы қаруынан атып өлтірді. Қанды қылмыс таңғы уақытта көлік тұрағында болған. Марқұм Юрий Шумковты атқасын күдікті артынша жол бойында тұрған көлікке мылтығымен мініп, оқиға орнынан ізін суытады. Полицейлер бір сағатқа жетпей жедел ұстады. Атышулы іс бойынша сот процесі әлі жалғасып жатыр. Үйде аңшы қаруым болды. Басында мылтығымды берем деп ойламадым. Оның өтеуіне арагідік ет әкеліп тұрсын деп келістім. Келесі бір келген кезінде проблемаға тап болдым, шұғыл қаруын керек деп сұрады. Етті өзің ал деп 350 мың теңгесін берді. Тіксініп қалдым. Бір нәрсені ішім сезді. Бірақ мылтықты беруден бас тартқанымда қаруды тұрған жерінен жұлып алып жоқ болды.